Тұңғыш президент күні қарсаңында атыраулық 45 отбасы баспаналы болды. Нұрсай ақшам ауданында орналасқан бұл тұрғын үй нұрлы жол бағдарламасы аясында бой көтерді. Пәтерлер үй кезегінде тұрған мемлекетті қызметшілерге, тұрмысы нашар отбасыларға, жетім балаларға беріледі. Баспанаға қол жеткізгендердің бірі көп балалы ана Гүлнар Сиражова. 15 жылдан бері үйді күткен оның бүгін қуанышында шек жоқ. Киши кишти естеді, но естеп үйретті. Қуанышта шек жоқ, түрмен ұйықтаған жоқпыз. На президент күні мейрамы қарсаңында, тәуелсіздік күні мейрамы қарсаңында, одан қалса жаңа жыл мейрамы қарсаңында, осындай сый беріп отырғанына өте қуаныштымыз. Осы уақытқа дейін нұрлы жол бағдарламасы аясында атыраулық 160 отбасы қоныс тойын тойласа, жыл соңына дейін тағы екі көп қабатты тұрғын үй пайдалануға беріледі деп жоспарлануда.